тек бұйымдар ғана емес, сонымен қатар ұлттық аспаптардың үні мен сәні келген көрме көз алдымызға ежелгі жібек жолындағы жәрмеңкені елестетеді. Ұлттық рух сезіліп, қазақи бояу сіңіп жасалған дүниелер қойылған бұл көрме жәрмеңкенің мақсаты да осы болатын. Байқаулардың мынадай қолөнер шеберлерін жинап алып, оларды байқауға қатыстырудың үлкен маңызы бар. Шын айтқанда, біздің кешегі елбасымыздың рухани жаңғыруының іске асуы деп білеміз. Біздің ұлттық өнерімізді жаңғыртпай, ұлтымызды оятпай, санамызды оятпай, біз рухани жаңғырудың өзін, мысалы, тілге тиек етудің қажет жоқ деп білеміз. Ұлтымызды тірілтуіміз керек. Бауыржан Тұрғынбаев ата кәсібін жалғастырушы. Терін көркемде өңдеу мамандығы бойынша Әбілхан Қасиев атындағы көркем сурет колледжінде білім алған. Бүгінде 10 жылдан бері қол өнерімен айналысып келеді. Шебер мұндай шаралар мені жігерлендіреді дейді. Көрмеге қатысып отқан мен мына жасап жатқан қолөнер бұйымдарын халыққа таныту бірінші мақсат. Осы танытып, бұрынғы ата-бабамыздан келе жатқан Бұлғардан жасалған бұйымдарды соларды насихаттап, ұлттық нақышта ой-өрнектермен бейнеленген бұйымдарды таныстыру. Таңертеңнен кешке дейін өткен жәрмеңкеде тек кәдесыйлар ғана емес, сонымен қатар ағаш, былғары, жүннен және бағалы металдан жасалған тұрмыста тұтынуға арналған қолөнер бұйымдары да жеткілікті. Бұл кілтқап 100% былғарыдан жасалған. Шетелден келетін, яғни дермантиннен жасалатын кілтқаптардың бағасымен пара-пар. Бұны сатып алу арқылы сіз тек сапалы өнімге қол жеткізіп қана қоймай, отандық шеберлерді де қолдайсыз. Асқар Сатбаев, Талғат Абдинабиев, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.